Шымкент қаласына 1600 доза гамковид-вак вакцинасы жеткізілді. Бұл вакцина қалалық қан орталығындағы мұздатқыш камераларында уақытша сақталып, бүгіннен бастап емханаларға таратылады. Бұл ақпарды баспасөз брифингте қалалық денсаулық сақтау басқармасының басшысы Бақытжан Пазилов мәлімдеді. Бүгінге дейін Шымкент қаласы бойынша 5827 азаматқа ковидке қарсы вакцина салынды. Оның ішінде 3505-і медицина қызметкері, 1496-сы мұғалім, 128-і полицейлер болса, қалғандары әртүрлі санаттағы азаматтар. Вакцина қабылдаған азаматтардың барлығында жанама әсері байқалмаған. Дегенмен қаланың бас дәрігері сақтық шараларын қатаң ұстану керектігін айтады. Жасыл аймақтан сары аймаққа, сары аймақтан қызыл аймаққа өтпетуіміз мүмкін. Ең бірінші, егер осы симптомдар болатын болса, жедел жәрдем шақыру керек, немесе емхананы шақыру керек. Қазір барлық емханаларда бізде мобильді бригадалар жұмыс жасап жатыр. Еш уақытта өздігінен, егер үйінде дәрігер болмаса, тағайындаусыз қарауға болмайды. Шымкент қаласындағы эпидемиологиялық жағдайға тоқтала кетсек, өткен тәулікте 28 адам коронавирустық инфекциясын жұқтырса, жыл басынан бері 15 адам көз жұмған. Қайтыс болғандардың барлығы да 60 жастан асқан созылмалы сырқаттары бар науқастар. Маржан Жорабай, Асылбек Мансұрхан, жаңалықтар.